Жарасов 20-дан 12, Ысқақов 20-дан 8. Бәрінен де көп жинаған ол Ғалым. Молодец, Ғалым. Өзің істедің бе? Конечно, апай, сіз еще сомневаться етесіз бе? Әрине, өзім істедім. Қане, келші тақтаға, көрейік. Ой, қалай алады екен бұл? Көмектесіп отырасың ба? Қане, Ғалым, айтшы, азот қышқылының мольдік массасы қандай? Көмектеспейміз. Жай затқа мысал келтір. Ойбай, апай, зат көп. Біреуін айтсаңызшы, не ол? Дәптер ма, кітап, парта? Химиялық жай затқа мысал келтір. Түсінікті. Қайдан ғана көп бал жинады десем, көшірген екенсің ғой. Отыр. Ғалым, тоқташы. Ау, апай. Сен мына түріңмен пәндік олимпиадаға қалай қатысасың? Ойбай, апай, пәндік олимпиада түрге қарай ма не? Қатырасы апай, сіздің де айтпайтыныңыз жоқ. Сабағың өте нашар. Нәтиже шықпайды. Сені пәндік олимпиадалық тізімнен алып тастаймын. Ой, апай, жай әзілдедім ғой. Не істеп отырмын, ойнап жатырмын, апай, қоя салыңызшы өтініш. Жоқ. Екінші рет қайталанбайды, апай. Жоқ. Былтырдан бері неше мүмкіндік берілді? Мә, апай, соңғы рет өтініш. Пробный ҰБТ-дағы соңғы нәтижеңе қарай көремін. Мә, рахмет, апай. Апай, уәде беремін, осыдан қараға тұрыңыз, алам мен барлығын. Көресіз ғой, апай? Иә, рахмет. Кеше бардыңдар ма? Бәрі келді ме? Мә, мен бара алмадым просто. Че там? Қалайсың? Болады. Е, сен адам емес екенсің ғой, ә? Ойбай, неменеге? Оқымай келдім, оқымай келдім деп. Оқып келіпсің ғой бәрін. Ей, қойшы, адам миын шірітпей, и так ана жақтан. Лучше біздің тема не отыр, соны көрсей сен. Ей, мына қарасай сен, ойбай. Түрік бурслары деген күшті бір программа бар. Көрсетейін саған, қара. Дерзкий ма? Не ол? Короче, Турцияда стипендиямен оқу ғой. Кәм, ұмытсыз ба? Ә, конечно. Қойшы. Е. Базар жоқ, әдемі. А, как тұр, е? Алло, мам. Алло, қайдасың? Мектепте, басқа қайда? Қайдағы мектеп? Үй жаңа үй жинаған соң дүкенге шықтың ғой, саған не болған? Қайдағы дүкен, мам? А, иә, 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 болды, болды, қазір барам, иә. Е, жақсы, давай, маған кету керек. Ей, қайда? Кейін айтам.